Парламент мәжілісі мен мәслихат депутаттарының сайлауында осы сағатқа дейін барлық сайлаушылардың 60-қа жуық пайызы дауыс берген. Бұл шамамен 7 миллион қазақстандық. Ал шетелде жүрген отандастарымызда сайлаудан шет қалып жатқан жоқ. Ол туралы орталық сайлау комиссиясында сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары Шахрат Нұрышев айтты. Елордадан әріптесім Асылбек Тойбек сайлауға байланысты өзге де ақпаратты тікелей эфирде айтуға дайын. Асылбек, сөз өзіңде. Рахмет, Өмір. Я, сырттағы отандастарымыздың дауыс беруіне тоқталмас бұрын елдегі жағдайды баяндасам. Орталық сайлау комиссиясының 18.00-дегі мәліметі бойынша елімізде 58.2 сайлаушы дауыс берген. Бұл шамамен 7 миллионға жуық қазақстандық өз таңдауын жасады деген сөз. Ал аймақтар бойынша сайлаушылардың орташа көрсеткіші 60%-дан жоғары. Сонымен қатар осы орталық сайлау комиссиясында сөз сөйлеген халықаралық байқаушылардың айтуы бойынша барлық сайлау учаскелерінде санитарлық талаптар сақталуда. Айтарлықтай заң бұзушылықтар жоқ. Халықтың белсенділігі көңіл көншітерлік. Ал өңірлердегі жағдай бойынша орталық сайлау комиссиясының мүшесі Ерлан Дауылбаевтың өзінен естісек. Ақмола облысы бойынша 65.1%. Ақтөбе облысы бойынша 52.4%, Алматы облысы бойынша 66.5%, Атырау облысы бойынша 51.1%, Батыс Қазақстан облысы бойынша 57.7%, Жамбыл облысы бойынша 68.3%, Қарағанды облысы бойынша 65.2%, Қостанай облысы бойынша 69.1%, Қызылорда облысы бойынша 67.9%, Маңғыстау облысы бойынша 49.1%, Павлодар облысы бойынша 64.5%, Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 69.8%, Түркістан облысы бойынша 59.9%, Шығыс Қазақстан облысы бойынша 67.2%, Нұрсұлтан қаласы бойынша 44%, Алматы қаласы бойынша 27.7%, Шымкент қаласы бойынша 53.2%. Сонда яқы орталық сайлау комиссиясында жаңа ғана сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары Шахрат Нұрышев отандастарымыздың, шетелдегі отандастарымыздың қалай дауыс бергені туралы баяндады. Оның сөзінше 53 жерде 66 сайлау учаскесі құрылған. Әлемдегі пандемия жағдайына қарамастан дауыс беру үшін барлық жағдай жасалыпты. 11 мыңнан астам азамат тіркелген, оның басым бөлігі Ресей, Түркия, Өзбекстан және Қытай елдерінде. Осы уақытқа қазір 4530 Қазақстан азаматы дауыс берген, 10 сайлау учаскесінде дауыс беру аяқталған, ал қалған 56-сы өз жұмысын жалғастыруда. Сонда яқы айта кетек, бірер сағаттардан кейін біздің елімізде де сайлау аяқталады дауыс беру. Алда орталық сайлау комиссиясының бірнеше брифингі бар, ол туралы алдағы шығарылымдарда айтатын боламыз. Өмір, сөз кезегі өзіңде. Жақсы, тұшымдақ барыңа рахмет, әріптес.